Көкшетауда қазіргі қазақ тілі атты облыстық конференция өтті. Қазақ тілінің мемлекеттік тіл мәртебесі ата заңымызда айқындалғанымен заман талабына сай қоғам қажеттілігіне айналды ма? Ана тілімізді кеңейту жолындағы әрбір қазақстандықтың рөлі қандай? Жиынға жиналғандар қазақ тілі мен әліпби төңірегіндегі осындай сұрақтарға жауап іздеп, мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асырудың өзекті мәселелерін жан-жақты талқылады. Конференцияға филология ғылымдарының докторлары, жоғары оқу орындарының оқытушылары, тіл жанашырлары мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Олардың қатарында Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің оқытушысы, қазақ тілі және әдебиет кафедрасының қауымдастырылған профессоры, PhD докторы Гүлгүл Ысқақова да болды. Ол мемлекеттік тілдің мәселесін барлық жерде кеңінен қолға алып, кешенді жұмыстар жүргізу керектігін алға тартты. Қазіргі таңда енді қазақ тілін 80% халық біледі екен, бірақ тұтынатыны 50%. Кейбір жағдайларда, біліп тұрған жағдайларда да сөйлемей жатқан халқымыз бар. Қазір үлкен бір проблема контенттің барлығының әлеуметтік желілерде орыс тілінде немесе ағылшын тілінде берілуі және балалардың ментальдік өрісі тіпті сол тілдерде қалыптасып жатыр десек те болады. Бұл үлкен проблема және бұған үстіртін қарамау керек. Қазіргі контенттердің барлығын қазақша аудару керек деп ойлаймын. Немесе өзіміздің тарапымыздан сондай қызықтыра алатын балаларды бәсекеге қабілетті мультимедиалық контенттерді дайындау қажет. Заман талабына сай, қазір ұялы телефонсыз жүру мүмкін емес. Бір сөзбен айтқанда, ұялы телефон өміріміздің ажырамас бір бөлігіне айналды. Алайда оның да ана тіліне өсіндік зияны бар. Ұялы телефонымдағы пернетақтада қазақ тілі жоқ деген сылтаумен, қаншама қолданушы төл әріпті орыс тілінің алфавиті арқылы жазып, қысқартады. Осылай жалғаса берсе, ана тіліміздің қоғамдағы орнының төмендетіні анық. Оның үстінде әлеуметтік желінің барлығы орыс ағылшын тілдерінде. Жастардың арасында көп дамыған осы әлеуметтік желілер ғой, осыны қазақшаласақ, қазақи бағдарламаларды көбейтсек, жалпы қазақи балалардың тілі қазақша шығады деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді баршаңызға мәлім ғой, перемен кезінде балалар енді мектептің өзінде де перемен кезінде өзге тілге кішкене жақын болып келеді. Міне осылардың алдын алу үшін, осыларды түбегейлі жою үшін жалпы әлеуметтік желіні ортаны қазақшалау керек деп ойлаймын. Сонымен қатар жиын барысында қазақ тілін кәсіби үйретудің әдістемелері талқыланды. Шайсултан Шайахметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығында қазақ тілін кәсіби деңгейде үйретуге арналған қосымшалар көп. Ол заманауи сұранысқа бейімделген. Шетелдегі қазақтарға арналған қазақ тілі әмбебап басылымын әзірледі. Бұл Абай институты бағдарламасы іске қосылғалы атқарылған ең ауқымды жұмыстардың бірі болып саналады. Тіліміздің шетелдіктерге насихаттаудың алғышартын дайындап берді. Еліміздегі қазақ тілі ахуалы жөнінде сөз болғанда тіл мәртебесін дамыту үшін қажетті ұсыныстар ортаға салынып талқыланды. Жиын соңында мемлекеттік тіл саласына сүбелі үлес қосып жүрген тіл жанашырларына облыс әкімі орынбасарының алғыс хаттары табыс етілді. Лаура Дәулетбек, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.